Сәлем балалар, сендермен бірге білім KZ. Бүгін біз 43-ші сабақ сөйлем тақырыбын өтеміз. Балалар, бірінші жаттығуға қарақшы. Бірінші жаттығу мәтінді түсініп оқы. Нанды қадірлейік. Нан еңбекпен табылады. Диқандар көктемде жерге тұқым себеді. Одан егін өніп шығады. Оны жаз бойы күтіп баптайды. Күзде астықты комбайнмен орып алады. Содан соң машинамен қабылдау орнына жеткізеді. Бидайдан ұн тартады, ұннан неше түрлі нан пісіреді. Мұның бәрі адамдардың еңбегі. Сондықтан да нанды қадірлеуіміз керек. Балдырған журналынан. Балалар, диқандар көктемде не істейді екен? Дұрыс айтасыңдар, жарайсыңдар. Диқандар көктемде жерге тұқым себеді екен, балалар. Астықты қалай жинайды? Астықты комбайнмен орып алады екен, балалар. Мәтін неліктен нанды қадірлейік деп аталған? Дұрыс айтасыңдар, жарайсыңдар балалар. Себебі нан еңбекпен табылады екен, балалар. Нан бізге адамдардың еңбегімен маңдай термен келеді. Оған комбайншылар, диірменшілер, наубайшылар, сатушылар қызмет етеді. Нан қиқымын шашпаңдар, жерде жатса баспаңдар, теріп алып қастерлеп торғайларға тастаңдар балалар. Балалар, сөйлем сөздерден құралады. Сөйлемдегі сөздер бір-бірінен бөлек жазылады. Балалар мектепке келді деген секілді. Сөйлемдерден балалар мәтін құралады. Есімізден шығармайық, Балалар, олай болса екінші жаттығуға қарайық. Екінші жаттығуда орнына ауыстырылып берілген сөздерден сөйлем құрап жаз делінген. Еңбекпен нан табылады дейді. Оны сондықтан қадірлеуіміз керек. Ал орнын дұрыстап қояйық. Нан еңбекпен табылады, сондықтан оны қадірлеуіміз керек. Балалар, сөйлемдерді әдемі көркем етіп жазып алайық дәптерге. Жазып болсақ, үшінші жаттығуға назар аударайық. Сөз жұмбақты шеш. Дәнді дақыл. Дәнді дақыл не еді ол, балалар? Дұрыс айтасыңдар, тары. Жер жыртатын құрал. Соқа деп аталынады, балалар. Астық кептіретін орынды қырман деп атаймыз, балалар. Астық оратын мәшине не дейміз? Комбайн дейміз. Нан пісіретін адамды, балалар, біз наубайшы деп атаймыз, балалар. Осымен, балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Келесі сабақта кездескенше. Мен берген сабақ ұнаған болса, каналға жазып, лайк басып, комментарий қалдырамыз.